Казахстан располагает уникальнейшими возможностями по производству водорода. Стоит упомянуть то, что суммарная мощность всех электростанций Казахстана 22 гигаватт, из которых из-за ночных провалов, сезонных провалов мы теряем около 5-6 тысяч мегаватт, которые могли бы быть использованы в производстве водорода. Еще в Мангистауской и Павлодарских областях себестоимость электроэнергии очень дешевая, около $1 за киловатт-час. Водород можно получить несколькими способами. Это с помощью зеленого водорода, серого и голубого. При зеленом водороде это электролиз, то есть самый чистый через возобновляемые источники энергии. Голубой водород – это когда вы используете традиционные методы получения энергии, то есть через уголь, нефть и газ для получения водорода. И третий, самый грязный – это через обработку и получение из газов, таких, например, как метан. Казахстан может добывать около 1 миллиона тонн водорода в год. Это около $1–1,5 миллиарда. Это очень хорошие показатели, ведь наша страна может себя обеспечить энергетической независимостью. Сутек энергетика сутекті тасымалдау, өндіру және энергия тұтыну құрал ретінде пайдалануға негізделген энергетика саласы. Сутегі ғарышта ең көп таралған элемент ретінде танылады. Сутектің жануы максималды, ал оттегідегі жану өнімі су болып табылады. Қолданудың саласы жылыту. Мұнда жасыл сутекті электр және жылу өндіру үшін пайдалануға болады. Сонымен қатар, бүгінде энергия көзінің белгілі бір бөліктерін табиғи газ желісіне беруге болады. Қазіргі уақытта бұл қазба отынына деген қажеттілікті төмендетсе де, болашақта газ желісі арқылы сутектің толық жеткізілуі мүмкін. Өндірушілер қазірдің өзінде 100% экологиялық таза сутегімен жұмыс істей алатын арзан және тиімді конденсациялық қазандықтарды қолдануды ұсынады. Сутектің бірнеше түрі бар. Мысалға, жасыл сутек. Судың электролизі арқылы баламалы энергия көздерінен алынған отын ең таза болып саналады. Көк сутек табиғи газдан өндірілген. Бұл жағдайда көмірқышқыл газы арнайы қоймаларда жиналады. Сары сутек атом энергиясының көмегімен өндірілген. Сұр сутегі өндірісінде зиянды заттар атмосфераға түседі. Жасыл сутектің құны 1 литр үшін шамамен $10 құрайды. Көк және сары сутек жасылға қарағанда бірнеше есе арзан, 1 литр $2 басталады. Қайырлы күн, бұл ғимаратта генератор мен турбиналар орналасқан. Бұл жаққа реактор арқылы келетін энергияны тоқ көзіне айырбастайды. Бұл арқылы турбина қозғалып, генератор арқылы электр тоғы шығарылады. Бұл жақта әртүрлі бактар және аккумуляторлар бар. Олар біздің ғимаратымыздың эксплуатациясын қамтамасыз етеді. Ғимаратымыздың бұл бөлігінде атом энергиясынан алынған таза электр тоғынан жасыл жолмен сутегі өндіріледі. Бұл жақта көріп тұрғандарыңыздай электролиз процесі жүзеге асады. Здесь вы можете увидеть реакторное отделение, где находится реактор. Для атомных энергетических станций мы используем уран-235. Это обогащенный уран. Одна таблетка урана примерно может заменить 8-6 вагонов угля, то есть около 300-600 тонн. Далее вы можете видеть, здесь находится бак-барбатер, где находится обычная вода, то есть H2O на пожарный случай. Если что-нибудь случится с реактором, эта вода немедленно будет охлаждать, потому что вода является теплоносителем. Во время цепной реакции деления атомов урана, уран-235 делится на барий и криптон и остальные 3 нейтрона, свободных нейтрона, которые продолжают ударяться об другие атомы и также высвобождать огромное количество энергии, которая нагревает воду до около 600 градусов. Далее вода идет в сепараторы, где отдает свое тепло в виде пара. Эта вода идет уже в генератор, турбину. Вода поступает в генератор по второму контуру. Стоит упомянуть то, что вода в реакторе находится только по первому контуру и ни в коем случае не смешивается с водой второго контура, потому что она радиоактивна, что может быть очень опасно при выделении газов из генераторного блока. Говоря о реакторном отделении, здесь находится энергоблок, где находится ядерный реактор. В атомных энергетических станциях используется уран-235, это обогащенный уран, при делении которого выделяется огромное количество энергии. Это барий и криптон и 3 свободных нейтрона, которые ударяются об другие
атомы урана и производит цепную реакцию. Стоит упомянуть то, что одна таблетка урана обогащенного может заменить 4-6 вагонов угля, это около 150-300 тонн. Далее, здесь находится бак-барботер, где находится H2O, вода, то есть для охлаждения реактора при аварийных ситуациях, для, так сказать, пожарных ситуациях.